Быйылғы су тасқыны Батыс Қазақстан облысына қарасты Теректі ауданы Подсебный ауылын айналып өтпегені есте. Қауіп-қатер сейілгеннен кейін тасқыннан зардап шеккен барлық тұрғындарға жаңа үй табысталып, кей баспаналар күрделі жөндеуден өткізілді. Енді қиын-қыста уақыт артта қалды деген тұрғындар жиналып, өткенге салауат айтып, Құдайы асын берді. Биыл қазақстандықтар үшін 21-ші ғасыр 2024 жылы қиынға соқты. Өйткені тілсіз жаумен, яғни су тасқынымен күресте сын сағатында жұдырықтай жұмыла білген халқымыз енді міне қауіп-қатер беті қайтқаннан кейін тасаптық жасап, Құдайы тамақ беріп жатыр. Батыс Қазақстан облысы Теректі ауданы Подзепный ауылда осы су тасқынынан зардап шеккен елді мекендердің бірі. Орал қаласына іргелес орналасқан бұл ауылда 545 үй зардап шегіп, оларға 105 үйдің құрылысы жаңадан бой көтерген, 35 үй сатып алынып, тұрғындарға табысталған және 197 үйге жөндеу жұмысына төлемақы төленген. Биыл Теректі ауданымыз бойынша 600 астам отбасы зардап шекті. Подсебный ауыл бойынша 105 үй салынды. Қазіргі таңда халық үйге көшірілді, өздері риза, енді осындай қауіпті жағдай болмасын, еліміз тыныш, халқымыз аман болсын. Аталған 100-ден аса тұрғын үйдің барлығында су тасқынан зардап шеккен тұрғындарға берілген. Жылыда жайлы қонысқа орналасқан тұрғындар аудан әкімі мен ауыл әкіміне ризашылығын жаудырды. Төлеу көшесі мына суға кеткен тұрғындар үйімді асып, той садақа береміз деп жиналып атқан жайымыз бар. Енді қош келдік бәрімізге, мына садақа қабыл болсын. Бүгінгі садақамыз енді осы қалған жерде тек амандық болсын. Мынау үй салып берген компанияның басшыларына көп-көп рахмет. Аталмыш айылған дастарханға бір сыпыра ауыл тұрғындары жиналып, ауыл молдасына Құран бағыштап, енді мұндай қауіп-қатер болмауын, еліміз әменді тыныш, аман болуын тілеп тарқасты. Мерген Тұрланып, Азат Сәрсекеев, Нұрлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы.